Облыстың Қызылжар ауданы су тасқыны бойынша күрделі жағдай қалыптасқан аудандардың бірі. Мыңдаған тұрғындар эвакуацияланып, бірқатар елді мекенге су кірді. Қазіргі жағдайда аймақ басшысы бақылап қайтты. Ғауез Нұрмұхамбетов Семипалатная, Большая Малышка мен аудан орталығы Бескөлді болды. Облыс әкіммен бірге су тасқыны салдарынан залал келген тұрғын үйлерді кәсіби бағалаушыда аралап қайтты. Касательно саманных домов, я рекомендую вообще всех производить экспертизу, потому что они все, если намокли, но для жилья они непригодны. Они не сейчас, так позже развалятся. Аймақ басшысы су ақырындап тартылып жатқан үйлерді аралап, зардап шеккен ауыл тұрғындарымен әңгімелесті. Қазіргі таңда біртіндеп баспаналардың жағдайын бағалау бойынша жұмыс басталып кетті. Қызылжар ауданының әкімі Сақтаған Сәдуақасов әр тұрғынға қажет көмек көрсетілетінін жеткізді. Вода нормально отойдет. Су толығымен кетсін, тұрғындардың үйлеріне кіріп жағдайды бағалаймыз. Қажет техниканың барлығы толығымен бар. Бригадаларды жіберіп, суды сору жұмыстарын жүргіземіз. Әр үйге, әр тұрғынға көмек көрсетіледі. Аймақ басшысы техникалық тексеру мен бағалау жұмыстарын созбай тез арада жүргізу қажет екенін айтты. Су үйлердің аумағынан кеткен кезде істі бірден қолға алу керек. Я специально проехал по населенным пунктам. Елді мекендерді аралап шықтым. Комиссия үйлерге жедел түрде техникалық тексеріс жүргізу қажет. Мемлекеттің қаражаты біздің қаражатымыз бар. Сондықтан бұл жұмысты шұғыл түрде қолға аламыз. Аудан әкіміне комиссиямен жедел жұмыс істеу міндетін қойдым. Көптеген үй су астында қалды. Адамдар өз үйлеріне тезірек оралуы керек. Облыс әкімінің сөзінше, егер комиссия үйді жөндеуді ұсынса, қалпына келтіру жұмыстары шұғыл түрде басталады. Ал баспана өмір сүруге жарамсыз деп бағаланса, азаматтарға жаңа үй салынады, немесе екінші нарықтан баспана сатып алынады. Сказать, в каком состоянии, какой дом находится, это только произведет техническое обследование и оценка. Қай үйді қандай жағдайда екенін білу үшін техникалық тексерумен бағалауды жүргізіледі. Аудан әкімі мен кәсіби бағалаушы бүгін менімен бірге жүр. Бір үйден су кетсе, бірден бағалау жүргізу керек. Келесі үйде кетті ме, келесіні қолға алу қажет. Құрылыс бригадалары бар. Барлық үйлерден су кеткенін тоспау үшін істі жеделдету мақсатында аудандарда бригадалар құрдық. Облыс әкімі алып сатарлық орын алмау керектігін айтты. Сондықтан құрылыс материалдарының бағалары бақылауда болады. Айта кетейік, Қызылжар ауданында су тасқынынан зардап шеккен 860 азаматқа бір реттік төлем берілді. Дана Асылханқызы, Қазбек Арықбаев, Первый Северный телеарнасы.